Ал еліміздің дарынды дизайнерлері оңтүстік Астанаға ағылуда. Өйткені сән саласының ең маңызды шарасы Қазақстан Fashion Week өз шымылдығын түрді. Біздің тілшіміз де атаулы салтанатқа қатысып қайтқан болатын. Саналы сәттен кейін Қазақстан Fashion Week 25-ші рет сән қуған аруларға өз есігін айқара ашпақ. Бұл жолы әсемдік салтанатында Тамара Ломанукаева, Ерлан Жолдасбек, Джуди есімді дизайнерлер өз топтамаларын алғашқы болып таныстыратын болады. Ал оған дейін меймандар суретке түсіп, дизайнерлердің шоурумға ұсынған киімдерімен танысып үлгерді. Келген қонақтарды тек Ерлан Жолдасбек көрсетілімнің басталуы сахнаның маңына жинады. Бұл маусымда киімдерді шығыс стиліне арнадым. Тек табиғи шикізаттарды қолдануға тырыстым. Жібек, мақта, жеңіл тоқыма маталары дегенде. Сенгер Тамара Ломанукаева болса, өткен жылмен салыстырғанда бұл жолы киімдерінде ұстамдылық танытқысы келгенде. Ал Джуди Ай брендінің негізін қалаушы Жұлдыза Жұматаеваның топтамасына қалын көпшілік арасынан қызға қарағандар көп болды. Жұлдызай, сізді құттықтаймыз. Бұл жолы көбінесе қызыл түске таңдау түсірген сияқтысыз. Менің топтаманың аты «Ерке қыз» деп аталады. Қызыл түс ол қазақ елінде көз тимесін деп қолданады ғой, иә. Мен өз коллекцияларымда қызыл түсті, иә, және де этниканы, иә, қолданамын. Жұлдызай болашақта ұлттық киімдерімізді Еуропаға танытпақ. «Ерке қыз» шетелдің талғампаз сән қойларын мойындатқан. Айнұр Тұрысбектің де көңілінен шыққандай. Алайда ол дизайнерлердің топтамаларын бөліп жарудан аулақ. Дизайнерлердің әр жұмысы бірегей туынды, және оның әр қайсының артында үлкен еңбек жатыр.